Ақжайық ауданына қарасты Есенсай ауылы сұрапыл жылдардың куәсі. Бұл елді мекен маңында Ұлы Отан соғысы кезінде кеңестік экипаж мінген Дуглас ұшағын жаудың Мессершмитті атып түсіргенін бірі білсе бірі білмейді. Бүгінде құпия нысанды әшкерелемес үшін бағытты өзгертіп ерлікпен қаза тапқан экипаж мүшелеріне арналған ескерткіш тақта орнатылды. Соғыстың улы дерті ушығып тұрған кез, Кавказ асуға көз тіккен жаушақтары қазақ даласына жиі-жиі шүйлікті. Орда Жанбек жерлеріне туласы шабылдап, одан бері өту жолын арагідік байқастайтын болды. Бұған төтеп беру мақсатында бұрынғы Чапаев қазіргі Ақжайық ауданының аумағында Мерген мен Мойылда ауылдарының арасына құпия полигон салынады. Мұнда авиациялық, химиялық бомбалар, басқа да қару-жарақпен қоса фашистер ұшақтарына қарсы әрекет жасайтын ұзын саны 60 шақты Ил-2, Ил-4 әуе кемелері зенит нүктелері орналасады. Сол құпия полигонға бұл ұшақ жаңағы Дуглас ұшағы мен ұшқыштар азық түлік алып келе жатқан екен. Сол кезде неміс фашист басқыншыларының Мессершмитт ұшағы қуып, бұлар полигонды көрсетпеу үшін өздерінің бастарын қатерге тігіп, ерлікпен қаза тауып тұрғы маршруттарын өзгертіп, жайықтың арғы бетіне өтіп тұр оң жағына. Енді ол сол соғыста Қазақстанды соғыс шарпаған жоқ деген Сұроның солақай саясатына бұл бірден бір дәлел. Міне дұшпан ұшағы Дугласты Есенсай аспанда атып құлатады. Жерге жанып түскен ұшақтың жекелеген бөлшектерін көрген ауыл адамдары соғыстың бір оқиғасына куә болған. Кейін экипаж командирі капитан Николай Виноградовпен бірге ұшқыш Степанов болғаны анықталған. Ал басқа экипаж мүшелерінің аты жөні белгісіз. Ауыл тұрғындары ұшақ қалдықтарының кей бөлшектерін облыстық тарихи-өлкетану музейіне тапсырыпты. Бүгінде оқиға болған маңда жауынгерлерге арналған ескерткіш тақта орнатылды. Жиналғандар сұрапыл жылдары өз бастарын қатерге тігіп, ерлігімен ерекшеленген жандарға тақсым етті. Әуедегі шайқасты көзі көрген Нұрым Таменов отты жылдар жаңғырыға еш өшпейтінін айтады. Мынау жерде қосшықыл дейтін ферма Есенсайдың 4-ші фермасы болды. Сонда әкем ферма болды. Әкем сонда мені алып шығады. Мына Молдақмет сай дейтін жаңа сайдың іші толған су қайықпен өтеді Есенсайға. Мен атты бағып қалам Молдақмет сайының жағасында. Сондан бір көргенім осы арада нән аппақ бірдеңе сұрады, оның балам ғой 10 жасар. Сол өзім әкем кетіп қалғасын барам, барсам нән самолет ішінде дым да жоқ, бәрін сыпырып кеткен. Тек офицердің бір екі етігі жатыр, офицерский етік, құрметтік. Міне әуе кемесі құлаған Есенсай Ұлы Отан соғысының қара таңбасын жамбасына басып жатыр. Сол күндердің шежіресі ауыл мұражайында қаттаулы. Осыған орай өлкетану саласында менің екі оқушым Қабделова Зухра Базарқызы және Марленова Мәдина Нұрлатқызы өз өлкенді өзгеден бұрын танытты жобада осы жобамен жұмыстанып осыған куә болып отырмыз. Бұл жоба аудан көлеміне, облыс көлеміне, одан қалды республика көлеміне таралды. Отты жылдары Сталинград майданына жақын Жәнібек, Сайқын және Шоңғай станциялары бомбадан көз ашпағаны белгілі. Ал жаушағының жайықтың сол жағалауында жасаған әуе шабуылы облыста соғыс оты шарпыған аумақтың әлде қайда кең екенін аңғартып отыр. Гүлсара Мұрат, Талғат Мұратбаев, Асланбек Саламатов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.